Эмир 7 айдан асқан кезі. Мында пряник жейді Эмир. Нанды қолына ұстап алып күйсейді. Столда отырып алады ол. Міне, сүп сүйкімді болып өзі жей береді, тісі пока жоқ болса да, иә, Эмир, иә? Міне, әне, жыны келеді, ашу, ашу жаман. Нан күйсейді, нан күйсейді. Эмир деген бала 7 айдан асқан. Өзі бисквит жеп үйреніп жатыр. Арасында кино көріп қояды. Жеген түрі мынау: өйстіп шашып төгіп, жартысын жеп, жартысын шашып. Міне, түрі осы, бисквит жеген түрі ғой бұл. Өзі жеп көрейінші деп еді, осылай жейді екен, шашып төгіп. Қолын бәрін, түрін қараңдар.